Жемқорлық індет, жою міндет. Қайырлы кеш, қымбатты көрермендер. Жетісу арнасының 7-ші студия хабарында бүгін қонақта Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Алматы облысы бойынша департаментінің сотқа дейінгі тергеу басқармасы басшысының орынбасары Құтымов Асхат Талғатұлы. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе. Біздің көтеріп отырған тақырыбымызға байланысты қояр сауалдарыңыз, бөлісер ой пікірлеріңіз болса, 41-09-36 тікелей эфир телефонына хабарласып, студиямыздың қонағына сауал қоя аласыздар. Сұхбат барысында біз сұрақтарыңызға жауап беруге тырысамыз. Сонымен сұхбатымызды бастасақ, жалпы мемлекеттің дамуына тежеу болатын жемқорлық. Енді осы жемқорлықпен күресудің бір тиімді жолдары анықталды ма? Істі неден бастау керек? Енді жаңағыдай жемқорлықпен күресудің бір мықты сарапшыларының бірі деп өзімді айта алмаймын, бірақ мына осы құқық қорғау саласында 15 жыл қызмет атқарып жатырмын. Осы 15 жылдың ішінде өзімнің бір түсінгенім жаңағы жемқорлықпен күресуді бірінші әр тұлға өзінен бастау керек. Өзінің жанұясынан бастау керек. Қасында жүрген жолдастарынан бастау керек. Ең тиімді тәсілі сол деп ойлаймын. Сонымен қатар не олай не деп айтсаңыз, мысалға пара бермесе, пара алушылықта жоқ. Яғни біз бірінші өзіміз заңның үстемдігін кейде ұмытып кетеміз де, заңды бұзып аламыз да, содан құтылу үшін пара береміз. Сонымен қатар халықтың арасында тәмсіл болып кеткен ғой, бара бергенше пара бер деген. Енді соны өзімізден бастау керек деген сол өзіміздің ұлттық жаңағыдай өзіміздің жаңағыдай ойымызды түзетуіміз керек. Пара беруде жаңағы мақалдардан осымен құтылуымыз керек. Өзімізден бастап жаңағы кішкентай отырған кезде әкесі мен шешесі жаңағы балалардың көзінше әңгіме айтып отырса, осы пара беріп жаңағыдай пара беріп құтылуға болады десе, кішкентай өсіп келген нәрестенің олды сіңіп кетеді ғой. Әрине. Сондықтан біріншіден өзімізден бастау керек. Ең тиімді тәсіл. Сонымен қатар бұл білімділік. Әрбір азаматтың өзінің құқықтары мен өзінің міндеттерін білу керек. Иә. Өзі білімді азамат болса, яғни қазіргі кезде біздің мемлекеттік политикада саясатымыз, яғни жүріп жатқан осы білімділікті арттыру біздің ұлтымыздың. Яғни адам өзінен бастаса жеңуге болады. Иә. Yeah. Бірақ та енді мына ғаламтор беттеріндегі ақпараттарға сенсек, жең ұшынан жалғасқан жемқорлықты жою үшін кемінде бізге бір немесе екі ғасыр керек деп жатады. Сіздің ойыңыз қандай жалпы? Қанша уақытта біз ауыздықтауымызға болады? Енді бұл деген жақсы сұрақ, Данияр. Мысалы, қанша уақытта жаңа жемқорлықты ауыздықтауға болады дейсіз ғой. Мысалы, қазіргі кезде өзіміз енді тай-тай басқан балады егемендігіміз енді ғана алып жатырмыз. Басқа егер де Еуропа және басқа елдерді алсақ, олар өзінің егемендігін бізден бұрын 2-3 ғасыр бұрын алды. Әрине. Бізге бар болған 24-ақ жыл міне, биыл болады. Иә. Бірақ егер де біздің жаңағыдай өзіміздің халқымызды алсақ, санын алсақ, біз қазақ халқы, сонымен қазақстандықтар өте азбыз. Сондықтан да мысалға бізде жүргізілетін реформалар өте оңай. Қазіргі кезде мысалға мен өзім шетелде көп шетел мемлекеттерін жаңағыдай іссапарлар болды. Солардың жаңағыдай жүргізілген жұмыстарымен таныстым. Бұлай қарасаңыз, біз көрші мемлекеттерден де мысалға Ресей ең үлкен мемлекет. Жаңағыдай сонымен қатар енді Қырғызстан, Өзбекстандарды айтпай қояйық. Мысалы Ресеймен салыстырғанның өзінде біз бірнеше саяси реформаларымыз, экономикалық реформаларымыз бірнеше қадам асып отырмыз. Мысалға қазіргі кезде адам жаңағыдай пара беруші болмаса, яғни пара алушы да жоқ. Қазіргі кездегі біздің жүргізіп отырған жұмыстарға сәйкес, мысалға халыққа қызмет көрсету орталығы бір терезе принципі. Иә, қағидасы бойынша. Қағидасы бойынша. Біз осы қағидалармен осы 7 жыл, 8 жылдан астам жұмыс жасап жатсақ, мысалы ресейліктер енді ғана оны енгізіп жатыр. Көрдіңіз бе? Егер де осындай қарқынмен өсіп келе жатқан жаңағыдай жаңарып жатқан еліміз өзімізден әрбір отырған жанұя, әрбір отырған азамат өзінен бастаса, бір осы 10 жылдықтарда алдымыздағы
жеңу ықтимал. Он бәріміз өзімізге байланысты. Жақсы. Мына жаңа саяси болмаса, мына біздің халықтың тұтынатын қызмет саласындағы реформалар, бұның барлығы мына адами факторды ығыстырып салуға негізделген ғой келгенде. Осы парақорлықтың, жемқорлықтың жолын кесуге бағытталған. Ал жалпы енді заңның үстемдік етуі деген мәселені жақында ғана елбасы өзінің мына 100 нақты қадам ұлт жоспарында белгілеп берді. Мына пара беруге байланысты, пара алуға байланысты қойылатын, адамдарға тағылатын, берілетін жазалар қаншалықты күшейтіліп жатыр? Егер жаза қатаң болса, мүмкін онымен айналысатын адамдар да азаяр ма еді? Енді шыны керек, бұнда жаңада тек қана біз пара алу, пара беру, жаңағыда пара қорлыққа делдал болатын тұлғаларға жазасын қиындатып жіберсек, жаңағыда кейбір жаңағыда әлеуметтік жаңағыда интернет саласында да оқысаңыз, жаңағыда өлім жазасын қайтадан қайтарса керек, қайтарса деген. Енді шынменде егер де осындай жаңағыдай тәсілмен пара қорлықты, жемқорлықты жеңетін болса, онда бүткіл жаңағыда дүниежүзіндегі мемлекеттер дамыған бәрі жаңағыда өлім жазасын қолданатылады. Ол өзінің жаңағыда өлім жазасы деген өзінің орысша айтқанда эффективность тиімділігін көрсетпей отыр. Сондықтан да жаңағыдай қазіргі кезде заңның қатаң болу керек, заң үстемдігі деген ол бірінші. Бірақ қазіргі қолданылған мысалға 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап біздің Қазақстан Республикасында жаңа қылмыстық іс жүргізу кодексі, сонымен қатар қылмыстық кодекстер қабылданып отыр. Мысалға, егер де бұрынғы қолданыстағы заңға сәйкес пара алушы сотталып кететін, яғни 7 жылдан 12 жылға шейін. Пара алған кісі. Алған кісі. Бірақ ол жаңағыдай не істейді? 7 жылдан 12 жылға сотталады. Сонымен қатар жаңағыда өзінің абақтыға барып отырады. Ол жерде жаңағыдай жұмыс жасайма жасамайма өзіне байланысты, бірақ мемлекет жаңа салық төлеушілердің ақшасы арқасында тамағын ішеді, сол жерде жатады. Былай қарасаңыз, шығып келгеннен кейін өзінің қанша мемлекеттік егер қол таза болмаса, ол бір күндік алған парасы емес қой. Әрине. Бірнеше жылдап алған парасы отырып шығады да, сонымен қатар ары қарай өзінің ақшасы бар, өзінің жеке бизнесін ашып, не болмаса даже кейде жаңағыдай кейбір естілмейтін тұлғаларды естіп қаламыз, жаңағыда осындай жақсы болып жатыр, шетелге кетіп қалыпты дегенді. А қазіргі мысалы қылмыстық кодекске сәйкес, мысалы егер де сен пара алсаң, сол параның ақшасын 70 рет басым төлесең, айыппұл ретінде, яғни сен қылмыстық жауапкершіліктен босатыласың. Яғни жаңағы мемлекет қызметкер 100 мың теңге алып ұсталса, 7 миллион ақшаны біздің бюджетке құйса, жаңағыда ол бас бостандығына айырылмайды, айыппұл тағылады. Сонымен қатар оның жаңағыдай мүлкін мемлекетке қарай тәркіленеді. Және бұл тұлға жаңағыда өмір бойы мемлекеттік қызметке кіруге тыйым салынады. Міне қараңыз қандай шаралар. Қазіргі кезде біз өзіміз жаңағыда заң саласында күнделікті мен жұмыс атқарып жүргендіктен көріп жатырмыз, қанша миллиондаған ақша мысалы мемлекеттік бюджетке құйылып жатыр. Сонда да бұл қылмыстық кодексте мына пара алушыларға бір оңайлық қарастырылған секілді. Ол пара алған адам қалай болғанда да қылмыс жасап тұр ғой, оны бас бостандығынан айырып, жаңағы 70 есе алған парасын мемлекетке қайтарса да болатын еді ғой. Бұл қызық сұрақ. Өте қызық сұрақ, өйткені бұны көп интернет саласында да жаңағы сұхбаттар болған. Енді олар мысалы жаңағыдай жай адамдар, жаңағы студенттер, я болмаса үйде отырып жұмысшылар, мысалға енді заңмен күнделікті бұны жұмыс кездеспей жүрген адамдардың айтуы бойынша ол дұрыс деп есептейді. Бірақ енді біз күнделікті мысалға жұмысымызда қараңыз, егер де ол айыппұл салынса, сонымен қатар айыппұлды төлесең де ертең бас бостандығынан айырылатын болсаң, бұл жаңағыдай парақорға 5 жыл отырып арғы денсаулығына байланысты шығып кету оңай болады. Айыппұл төленбейді, шығады, ары қарай бизнесін нетіп, өмір бойы күліп ойнап өмір сүреді. А қазіргі кезде былай, сізге жаңағыдай өзіңіз білесіз, айыппұл төлейсіз, бірақ айыппұл төлесеңіз шығасыз. Айыппұл төлей алмасаңыз, айыппұл төлеңіз келмесе, онда бас бостандығынан айырыласыз. Альтернатива. Асхат Талғатұлы бізге хабарласқан алғашқы көрерменіміз бар екен. Сау болыңыз, тыңдасақ, кеш жарық. Сәлеметсіз. Сәлеметсіз бе? Сұрағыңызды қоя беріңіз. Данияр, кешірім, мен
Мен бүгүнгү конакка сурак бергим келип эт. Сурак да жартылай ысынып да боло ма? Ана мен Сарыжөктөн Камза кызымын. Биз заңдылыкты мыктап кадагалап айтып отурабыз. Заңдылык болгон жерде тартип те бар, заң бузуучулук болмайт, адилеттик те бар, баары дурус болот. Ал энди мына конак бала заңдылыктын барлыгын отбасынан пара берсе биз алмайт эдик дегенге келтирет. Ал энди заңдылык үстөмдүк эткен жерде адилеттик болот. Заңдылык үстөмдүк эткен жерде заңдылыкты бузуу деген болмайт. Адам жымжыйнакка кадимги тартиптен туура жолдон адаспай жүрөтүн болот. Ал энди ошо отбасынан эмес, менин оюмча заңдылыктын бузулууу, пара берүү, ол кадимги ошо мына права заңдын органдарынан өздөрүнөн башталат. Заң бузуучулукту заңды орундамау ошонун барлыгы. Сону мына жигит кандай ойлойт экен? Неге заңдылык үстөмдүк этпейди? Неге заңдылык адилеттик жолдон адаса да? Рахмат үлкен. Соган ой өз ойун нактай айтып берсинчи маган. Жакшы, рахмат. Жакшы, рахмат. Өтө дурус сурак. Мисалга, бул суракты тек гана апай сизден гана эстимейбиз. Бул суракты жаңагыдай ар бир жыйындарда отурган кезде да эстимиз. Мисалга. Кибир энди казыркы бул мен осы дурус эмес көрүнүш менен жаңагыдай элеусүз көрүнүш деп да айтууга болот. Мисалга, полиция кызматкерлери өзү заңдын үстөмдүгүн карап, заң бузуучулукту болдурмай, онун алдын алуун кадагалайтын лавазымдуу тулгалар өздөрү кийде заң бузуучулукка жол берет. Касакана түрдө. Жаңагыдай бир өтө үлкөн заң бузуучулук да эмес, мисалы кылмыш деп айтайык. Кылмыш жасамаса да бир жаңагыдай жол жүрүү эрежелерин бузады. Ондайда бармак басты көз кысты аракеттер кой анда. Бирөөдүн таанысы болот. Энди казакта жакшы сөз бар го, бир жаңагыдай кумалак бир карынмай ширтет деген. Казыркы кезде булай карасаңыз, биз жаңа мемлекеттин, жаңа эгеменди Казакстандын заңгерлерибиз. Биздин көз карастарыбыз көп деген нерселерге, мисалы биздин агайларыбызга кийбир караганда бир карама кайшылыктар да болот. Арине. Өйткени биз мисалы өзүбүздүн тек гана ошо Казакстанда эмес, ана казакта сөз бар го, жаңагыдай көп өмүр сүргөндөн сурама, көптү көргөндөн сура дейт. Казыркы биз мемлекеттик саясатка сәйкес бизде мисалы мына 100 кадамда да жазылган ол энди болашакта 2016 жыл бизде аттестация болот. Сонымен катар келеси мемлекеттик кызмет тууралуу заң кабылданат, соган сәйкес ар бир мемлекеттик кызмет 3 жыл сайын міндетті түрде аттестациядан өтеді, сонымен қатар оқуы міндетті түрде. Өзінің жаңа кәсіби деңгейін көтеру керек. Сондықтан да біз жаңағыда күнделікті жұмыс атқарып жүреміз, шетелдерге барамыз, көреміз заңның үстемдігі қандай екен. Заң үстемдігі жерде шынымен де апайымыз дұрыс айтып отыр. Ол жерде жаңағыда әділеттілік болады. Осы жақында ғана Жетісу телеарнасының жаңалықтарында Ақсу ауданы ішкі істер бөлімі бастығының орынбасары пара алуу үстүндө усталды деген акпарат болду. Маселен, чындап келгенде бир кармай чырткен бир кумалак болуп тур го. Энди ол кишинин ары жактагы тагдыры калай болот, ол кишиге кандай жаза колдонулатын болот? Жалпы мындай менен айналышкан лавазымдуу тулгаларды эмне күтүп тур? Жакшы, рахмет Данияр. Багана башында да айтып кеттик го биз. Казакстан Республикасынын жаңы кылмыштык кодексе, жаңы кылмыштык иш жүргүзүү кодексе 2015 жылдын 1-ші қаңтарынан бастап бізде қолданыста. Соған байланысты қазіргі таңда жаңағы атап кеткен лауазымды тұлғаға Казакстан Республикасынын кылмыштык кодексінің 366-шы бабы. Соның 2-ші тармағы мен күдіктеніп отыр ол кісі. Яғни жаңағыдай лауазымды тұлға бола тұрып пара алды. Енді жаңағыдай атап кеткен қылмыстық кодекстің жаңағыдай санкциясына жүгінетін болсақ, бірінші айыппұл. Егер айыппұл төленбесе, жаңағыдай 7 жылдан 12 жылға шейін бас бостандығынан соттың шешімімен сотталады. Енді ол сот органдарына жақын арада бұл қылмыстық іс жолданатын болады. Сол сот әділ шешім қабылдайды, үкімін сот шығарады деп ойлаймын. Осы жақында ғана Нұр Отан партиясының бас болуымен Талдықорған қаласында бір ерекше бір акция өтті. Лауазымды тұлғалардың қызмет бабын асыра пайдалануына тосқауыл қою мақсатында.
Яғни автокөліктерде мына қауіпсіздік белбеуін тақпайтын, мемлекеттік нөмірмен жүрген машиналар мәселен. Сондай-ақ мына жарық шамдарын жақпайтын көліктерді тоқтатып, оларға камераға түсіріп айыппұл тағып жатты. Жалпы бізде осы қызметтің буына қатты пісіп кететін шенеуніктер көп. Сіздің байқауыңыз қалай? Жалпы ондаймен қалай күресуге болады ішкі жүйеде? Енді ішкі жүйеде жаңағыдай біз сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі, яғни біздің міндет халыққа қызмет. Әрине. Яғни жаңағыдай біздің өзіміздің қабылдаудың да неше түр қағидалары бар. Сонымен қатар жаңағыдай қызметке келген тұлғаларды біз ары қарай біздің ішкі қауіпсіздік басқармасы бар және де басқа да қызметтер бар, тексеріп қарап жүретін. Енді айналып келгеннің өзінде, жаңағыдай айналып келсек, қалайда айналып келгеннің өзінде жаңағыдай әрбір тұлғаның сол өзінің ар ойы, сана сезіміне байланысты. Оны бәрін жаңағыдай бір қатар оқып қойып, бәрі сондай деп айту өте қиын. Мемлекеттік қызметкерлердің арасында да жаңағыдай басында айтып кеткен сияқты азаматтар бар. Бірақ сонымен қатар жаңағыдай өзің деңгейіңді көтеріп, өзің біліміңді көтеріп, сонымен қарай өзіңнің ар-ұятың болса, әрбір менің ойымша мемлекет қызметкерлер ол өздері халық үшін қызмет атқарып жүргендер. Елбасының өзі қадап тұрып айтты ғой, дайындалмай жүріңіздер, мемлекет қызметкерлер, сіздер халық үшін қызмет етіп жатырсыздар, сол үшін жалақы алып жатырсыздар. Дұрыс. Енді осындай бір келеңсіз жағдайлардың куәсі бола қалған кез келген біздің облыс тұрғыны қайда хабарласу керек, не істеу керек, қандай әрекеттер жасалу керек? Жақсы сұрақ, Данияр. Мысалға Қазақстан Республикасының қолданыстағы заңына сәйкес мемлекеттік қызметтің бірінші негізді принциптерінің бірі ол жаңағыдай ашықтылық, жариялық. Соған байланысты, егер де қазіргі кезде әрбір ұстап жүрген, мысалы интернетті қарасаңыз да ұялы телефондар бар, жаңағыдай бейне таспаға түсіріп алады, ол заңға қайшы емес. Егер де шынымен де көріп тұрсаңыз өзіңіз заң бұзушылықты болып жатқанын, яғни ол заң қызметкері болсын, я болмаса мемлекеттік қызметкер болсын, жай адам болсын. Өзім мен алдында бір жақсы бір нені көрдім, мынада мысал ретінде айтып кетейін сізге. Қапшағай тас жолында келе жатқан кезде жаңада бір алдымызда келе жатқан бір көліктен жаңада темекінің қапшықтарын алды да жаңада сыртқа қоқыстарын тастай салды. Қоқыстарын тастай салды. Сонда арттарынан келе жатқан өзіміздің жаңадай жас жігіттер ана көлікті тоқтатып, түсіндіріп, айтып, жаңа лақтырған кісіге қайтадан жинатқызып. Сондай көрдіңіз бе? Сондықтан да жаңағыдай тек қана бір ғана біздің органға ғана, я болмаса жаңағыдай бір ғана бір мемлекетке ғана артып қоймай, әрқайсымыз өзімізден бастауымыз керек. Жоқ, енді бір хабарласатын сенім телефондары бар шығар азаматтардың. Егер де ол жақтарда жаңағыдай шынымен де бізде мысалы Қазақстан Республикасы бойынша жаңағыдай колл-центр дейді, яғни хабарласу орталығы. Кез келген ұялы телефоннан. Кез келген ұялы телефоннан тегін 1494 деген. 1494 нөміріне. Иә. Хабарласып өзінің жаңа аты жөнін айтып, қандай оқиға болғанын, куәсі болғанын айтып, сонымен қатар егер де қандай да бір заттай дәлелдемелері болса, соны жаңағыдай арысынша алып келуге болады. Ал анонимді хабарламалар қабылдана ма? Енді Қазақстан Республикасының қолданыстағы заңына сәйкес анонимдік жаңағыдай хабарламалар, жаңа арыздар олар бойынша тексерістер жүргізілмейді. Жүргізілмейді. Бірақ ондай да анонимді хабарлам бола тұрғанның өзінде тексеріс жүргізілмейді. Біз жаңағыдай сызып оған нүкте қойып қоймаймыз. Біз өзіміз жаңа жедел іздестіру қызметкерлері бар, солар арқылы біз де өзіміздің бір жұмыстарымызды жүргіземіз. Енді көбінесе көрермендерге айтып кететін жағдай былай болады. Мысалға пара алушылық, парақорлықпен жаңағыдай куә болып жатқан кезде, я болмаса өзіне де сондай оқиға болған кезінде қалай жасайды? Басына іс келіп тұрса жаңағыдай сол жерде өзінің айғайлап шулатып, одан кейін арызданамын деп жаңағыдай келіп болғаннан кейін бізге бірнеше күннен кейін келіп арыз жазады. Сонымен қатар тексерген кезде жаңағыдай адам көреді оны не деп кеткен, қандай жағдай болған. Біз тексеріс жүргізу барысында кейбір фактілер дәлелденбей қалады. Соған енді айтып кетерлік жағдайдың бір, егер де шынымен де мемлекеттік қызметкерлер тарапынан, я болмаса басқа тұлғалар тарапынан сондаймен кездескен жағдайда жаңағыдай біздің 1494
колл-центрға хабарласып, болған жағдайды айтса, біздің жаңа уәкілетті тұлғалар шығып, арғара жедел іздестіру әрекеттерін жүргізеді. Ондай жағдайда жаңағы пара беретін адам ол жауапкершіліктен босатылады ғой, мәселен. Алдын ала сіздермен байланысып жатса, иә? Дұрыс айтасыз, Данияр. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 367-ші бабына байланысты пара берген адам егер де ол жаңа хабарлаған болса, яғни ол пара беру бабы бойынша жауапкершіліктен босатылады. Жақсы. Асекен, өзіңіз жаңа айтып өткендей, шетелдерге көп шығып жүрсіз. Жалпы мемлекеттік қызмет сапасы ол жақта қаншалықты жолға қойылған? Қай елді бізге мысал ретінде алуға болады? Енді жаңада бір мемлекетті бір артықшылықтарын көрсетіп, кемшіліктерін көрсетіп айту өте қиын. Өйткені әрбір мемлекет өзіңізге үлгі қылып алуға болатындай қандай жүйе бар дегенді. Оны мен жаңағыдай айтпағанның өзінде де мысалға қазіргі кезде көп біздің мемлекеттік мысалға біздің конституциямыз Франция мемлекетінің несімен конституциясымен ұқсас көп бір жағдайлары, демократиялық жаңа бастамалары. Егер де мемлекеттік қызметке келетін болса, жаңағыдай көп деген біздің жаңағыдай реформалар, мысалы өзіміздің Сингапур Сингапур мемлекеті. Білесіз жаңада 1964 жылдардан бері 90-шы жылдарға шейін қандай бір жаңада боданды бір елден, елде емес, материк колония болған Ұлыбританияның Ли Куан Ю деген жаңада қандай дамыған мемлекет. Мысалы онда дамыған мемлекет жасады, мысалы бір Сингапурдың өзінде, мысалы Сингапур деген ұлтта жоқ онда. Малайзия, Қытайлар жаңағыдай көршілес елдер, соны жаңағы басын біріктіріп, бір тұтам қылдырып, өте мықты мемлекеттердің бірі, жаңа алдыңғы мемлекеттердің бірі қылдырған. Енді біздің мемлекетімізді өркениетті 30 мемлекеттің қатарына қосуда елбасының айтып отырған 100 нақты қадамы қаншалықты тиімді болады мемлекеттік қызметкер ретіндегі сіздің пікіріңіз? Енді мемлекеттік қызметкер ретінде егер де жаңағыдай осы құжатты дұрыстап, басынан бастап оқысаңыз, сізге бірінші бір көрініс болатын, бұл жаңағыдай біздің осы қазіргі дүние жүзіндегі болып жатқан оқиғаларға сәйкес, соны ішкі сыртқы жаңағыдай болып жатқан оқиғаны қауіпсіздендіру туралы жаңағыдай экономикалық саяси реформалардың бәрі көрсетілген. Жаңағыдай бірінші жаңа мемлекеттік қызметке қалай алуы, сонымен қатар қалай ол жаңағы жұмысын атқаруы, сонымен қатар қалай салық төлеуі, қандай да салалар бойынша модернизация, жаңағы инновациялық тұрғыда көп нәрселер көрсеткен. Жаңағы кішкентай балаға тай-тай басатын қадамдардың бәрін жаңағыдай бір-бірлеп үйретіп берген. Оқысаң да түсінікті, оған бір қатты бір заңгер маман болып қажет емес, жай өзіміздің қазақтың жалпақ тілімен бәрі түсінікті оқысаң. Соның бәрін жүзеге асыруға біздің жүйе дайын ба? Біздің жүйе әрине дайын. Дайын. Асхат Талғатұлы, біздің эфирімізге берілген уақытта өз мәресіне жетті. Салиқалы сұхбатыңызға алғыс білдіремін, еңбектеріңізге жеміс тілеймін. Рахмет. Құрметті көрермендер, эфирде есендікпен жолыққанша.